Шығыстағы бұқтырма су қоймасының деңгейі төмендеп барады. Тіпті кей тұстары жағадан жыл санап алыстап кеткен. Бұған алаңдаған экологтар ерте көктемнен бастап дабыл қаққан. Алайда облыстағы осы салаға жауапты мекеме басшылары судың азаюын қуаңшылықпен байланыстырады. Еліміздегі ең ірі стратегиялық нысанның қазіргі жағдайын тілшіміз Олжас Керейхан білуге тырысты. Бұқтырма әлемдегі ең ірі 10 су қоймасының қатарында, дегенмен соңғы 7 жылда оның деңгейі айтарлықтай төмендеп кеткен. Менің ту сыртымдағы алқап бұрын судың астында болатын. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, биылдың өзінде су жағадан 50-60 метрге дейін кейіндеп кеткен. Вода здесь стояла, рыбу вот здесь вот ловили. Судың деңгейі неліктен төмендеп бара жатқан тұрғындар да түсінбей жүр. Бұрын осы маңда қалқымалы шағын баржалар суда тұрған, биыл қайраңдап жағада қалған. Воду сбрасывают каждый год. Жыл сайын су жағадан алыстайды, одан соң мамыр маусымда қайта қалпына келеді. Бірақ биыл олай болмады, жағаның көбі әлден құрғап жатыр. Гидролог Константин Карташов бұқтырма су қоймасының деңгейі мен температурасын арнайы құралдармен тәулігіне 2 рет өлшеп орталыққа есеп береді. Утром сегодня было 42 сантиметра. Бүгін таңғы сағат 8-де өлшегенімде 42 сантиметр болған. Қазір сәл көтерілген. Енді міне 44-ке жетті. Біртіндеп көтеріліп келеді. Судың азайып көбеюі қалыпты жағдай. 20 жыл тәжірибесі бар маманның айтуынша, жасанды қоймадағы судың азайып көбеюі қар мен жауынға тікелей тәуелді. Өңірдегі өзен көлдерге мониторинг жасайтын инспекция басшысы да гидрологтың пікірімен келіседі. Бұқтырма су қоймасының ең төмен межесіне жеткен жоқпыз. 81-82-83 жылдарға дейін түсіпті. Енді көтеріліп, бұл тамыз айына дейін келу керек. Енді таудың бастарына шыңдарында әлі қар бар. Енді қанша келетінін оны айта алмаймыз. Бірақ енді нормадан төмен келеді деп тұр қазгидрометтің немесі бойынша, мәліметтері бойынша. Бұқтырма су қоймасына 49 миллиард текше шақырым су сияды. Дәл қазір 30 миллиард текше су бар. Жасанды қойманың деңгейінің жоғарылауы бүкіл елге пайда. Өйткені бірнеше электр стансасының жұмысымен Ертістегі паромның қозғалысы бұқтырмамен тікелей байланысты. Олжас Керейхан, Ержан Жақып, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан.